Билсеңіздер, бұға чейін Суперинфо кезінде бірқатар балдар үйінде, қарылар үйінде қайырымдылық іс-шараларын өткеріп келген. Әлеме бұл жолғы сапары осы Бішкек шарының Жалгичи районында жайғасқан балдарды социалдық жақтан адаптациялау бір-бірін болды. Бір-біріміз осы 70 балаға рәсімдер, бірақ азырқы күнінде 65 бала жасайды. Жасы 4 жастан 18 жасқа дейін. 7 балдар жер атенесі түрмеде отырғандар, анан қаралбай қалған балдар, атенелері ішіп кеткен, атасы түрмеде енесі бомжыға кеткендер. Ошым айығай, ошымдай тұрмышының кейіншілі қаралбай қалған балдар. Біздің бор-борысқа келеді, мен біз үші жеден тәрбие қалып. Чындығында атайны мейірімне сусап, тағдырдың оғыр сыныпсына тұшыққан балдардың жүздерінен жылмайуыны анша көп байқай албайсың. Бірақ бізді көрген балдардың қубанышында чек жоқ еле. Анткені бізменен бірге балдардың сүйікті ақтаменен ақылайы. 2012 жылдың супер ырчы мырзасы Нұрлан Насип, аккордеонның қолын алып айғанышын созылтқан Авас Акимов, жана Мұратбек Жанғазиев атындағы Қырғыз мемлекеттік қуыршақ театрының артистері барышқан. Ал эми балдар біздің келерімізді ұғып шыдамсыздық менен күтіп қалышқан екен. Анан алардың қол чауларының қоштосында қайырымдылық іс-шарасының концерттік бөлігі басталды. Аваз Акимов айғанышын созылынтып жатқанда, балдар ырдың ырғағына термеліп, қошылып, чоғы ұрдап жатышты. Тамашаушылар Самат менен Эмилдин тамашалары балдардың маңайын көтерді ұқшойды. Дегенім алардың ар бір тамашасын емес, ар бір сөзіне күліп жатышты. Бардыңыз көріңіз әме, мектеп ұшырында экзаменде болған оқиға. Тұр, әже. Кергіле. Мен әже дайырдан келдім. Не дайырдан? Мен жаңы үр, үр да. Мерим деген немене, мерим түкпін, мерим түкпін жеріме, мерим деген немене, мерим түкпін, мерим түкпін жеріме, мерим. Беш. Рахмат, мерим әже. Чоң рахмат. Ей, балам, молодец, тай, балам, молодец, Я, мамай, молодец, қола мені қол қол. Ей, келсен, опа, не жет маға, ей, молодец. Ошентип Аяз атаны тосуп алууга да мезгил келип жетти. Чыдамсыздык менен күтө турушкан балдар биргеликте Аяз ата, Аяз кыз деп чакырышты эле бир маалда күтүүсүздөн баарыбызга белгилүү Ширек мультфильмнин каарманы Эшек чыга келип, балдарга бий боюнча мастер-класс өткөнү кызык болду. Саламатсыңарбы? Ай, азаматтары, бүгін еліне чоғылып қалдық барыңыз. Жаңы жыл? Жаңы жылға қандай дайырдық бар, жақсы бұл? Келгілі, ханда мен сазыр мұндай қылады. Біздің аязада бияқа белгіде, бір жақшыны қай бейле олалы, е? Оппан Гангнам Стайл! Гангнам Стайл! Yeah.
мынашентип бийлеп, кызып алышкан соң балдар эшек менен биргеликте Аяз ата Аяз кызды чакырышты. Жаңы жылдың қағармандары Аяз ата менен Аяз қыз балдары менен чогу жаңы жылдық балатын айлана ырырдашты. Жүздөрүнөн жылмаюу жанып, бир азга болсо да көкүрөктө толгон буктарын унутушуп, Гүлкүшаңдын коштоосунда отурушкан балдарга мурунтан дайындап койгон жаңы жылдык белектерибизди тапшырдык. Бүгүн көргөндөй балдар аябай активдүү болуп атат. Биринчи келгенде өтөштө выступать эткенге, такыр даже комплекс, закомплексованный, аябай кыйналышат, сүйлөгөнгө да уялышат, уялчы. Азыркы менен сонун жакшы балдар болду. И ойлоп атам, что биз действительно не зря трудились. Бүгүн биздин балдар аябай жакшы маанайда калышты. Ар дайым ушундай биздин балдар да, кыздар да сиздердей болуп, кийин Кыргызстандын келечегин көтөргөн балдар кыздардан болот деп биз ишеништи айтып кетет элек. Бүгүнкү биздин балдарга келип жакшы маанай тартуулап кеткениңиздерге чоң рахмат. Колдоруна белектерин алып, кубанычтары койнуна батпай жаткан балдарды көрүп, аларга бир аз да болсо майрамдык маанай тартуулаганыбызга сүйүндүк. Биз менен кошо ырдап, бийлеп, маанайлары жайдары балдардын ар дайым көңүлдөрү чөкпөсүнчү.